Президенттің 2023-2029 жылдарға арналған әділетті Қазақстан бәріміз және әрқайсымыз үшін қазір және әрдайым атты сайлауалды бағдарламасын іске асыру жөніндегі республикалық штабтың бірінші отырысы өтті. Сайлауалды бағдарламаны сапалы орындау үшін жол картасы әзірленген. Құжаттың әрбір тармағы бойынша мониторинг нақты уақыт режимінде жүргізілмек. Яғни қағаз есептер, анықтамалар мен таныстырылымдар болмайды. Сонымен бейнекамералардың көмегімен инфрақұрылымдық және инвестициялық жобаларға визуалды бақылау жүргізу жоспарланып отыр. Бұл онлайн жүйеде барлық жобаның орындалу барысын қадағалауға мүмкіндік береді. Премьер-министр республикалық штаб отырысы тұрақты түрде өткізіледі деді. Тиімді және сапалы мониторинг жүргізу үшін президенттің сайлауалды бағдарламасын іске асыру жөніндегі үкіметтің арнайы жол картасы әзірленді. Жол картасы 117 тармақтан тұрады. Ондағы тармақтардың орындалу барысын біз штаб отырысында қарайтын боламыз. Штаб отырыстары тұрақты негізінде өткізілетін болады. Ұлттық экономика министрлігі мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп, жол картасының орындалуы туралы есепті 90 сайын премьер-министрдің кеңсесіне енгізуі қажет.